Астанадан 200 шақырым жердегі ауыл өркениет игіліктерінен қағылып отыр. 50-ге жуық үйі бар елді мекенде таза ауыз, су, интернет, ұялы байланыс, мәдениет ошақтары жолда жоқ. Қарағанды облысы Нұра ауданы Құланөтпес ауылының тұрғындары арнамызға осылай деп хат жазды. Мәселелерін билікке жеткізуді сұрады. Бұқараның базынасын тыңдауға әріптесім Оңғар Алпысбайұлы барып қайтқан еді. Астанадан 200 шақырым жердегі елді мекенге 3 сағаттан астам уақыт жүріп келдік. Соңғы 70 шақырымында асфальт жабындысы мүлде жоқ. Ауыл таяқ тастам жерде тұр, интернет түгіл мобильді байланыс тастап тұрған жоқ. Құрылғанда 40 жыл болған ел екен, 50-ге жуық түтіні бар. Тілшілер келді деп естіген жұрт ауыл мектебінің алдына жинала бастады. Балалар кезіндегі кеңсенің ғимаратында оқып жатыр. Интернаты да ішінде. Тіпті көрші ауылдың балалары да осында қатынап оқиды. Жол өте нашар. Ақтүбек пен осы Құланөтпестің арасындағы жол. Арасында өзен бар. Өзен арқа өткелден өтеміз. Интернатқа оқушылар қатынайтын жолды көрмек аттанып барамыз. Алайда ол жолмен біздің көлік жүре алмайтын болып, сол үшін жол талғамайтын көлікке отыруға тура келді. Екі ауылды бөліп тұрған өзеннен өтетін көпір жоқ. Көліктің ортан белінен келетін судан кешіп өтпеске амал да жоқ. Әупірімдеп жеткен балалар мектепте заман талабына сай білімде ала алмайды. Мәселе мұғалімдердің біліктілігінде емес, интернеттің жоқтығында. Кейде бір жетке дейін баға қойылмай отыратын уақытымыз олар. Міндет түрде күнде толтырып отырмыз, бізді қадағалап отырады. Балаларды олимпиадаларға қатыстыра алмаймыз. Анжақтан требование көп бізде районадан барлығы онлайн қазір олимпиадаларды соған қатыса алмаймыз. Дегенмен ең негізгі проблема таза ауыз су дейді халық. Елді мекенде бірнеше құдық бар. Тұрғындар ауыз суды шелектеп тасып ішеді. 10 шақырым жердегі Ақтөбек түктерді осы суға қарап отыр. Ауданнан келіп жылда экспрессия қалады, енді ащы су. Сондықтан осы тұщы суды тартамыз деген жоспарды күтіп отырмыз. Қазір ішіп отырған су зерттелмеген? Зерттелмеген. Құланөтпестен 8 шақырым жерден таза ауыз су қоры табылған. Оны елге тарту мәселесі жылда көтеріліп, аяқсыз қалады дейді ауыл халқы. Әкім ауысып кетеді. Міне кеше әкім өзінің ауызын естідім. Мен жаңадан келдім ғой дейді. Әкімдерге сенгені қалдық. Әкімге сенгені уже 40 жыл болды ғой. Ауылдықтар сенбесе де аманаттарын арқалап аудан әкімдігіне аттандық. Олардың ақпаратынша бұл жұмысқа қаржы қарастырылған. Тек республикалық бюджеттен облыстық, одан аудан қорына аударылғанша уақыт қажет. Ал мердігер компания келісім бойынша белгілі мөлшерде ақша төленген жағдайда ғана жұмысты бастайды. Таяу арада берілген өздерінің ақпараттарына арнап мердігер ұйым 1 маусымнан бастап жұмыстарын бастайды. Қашан бітеді? Қашан су барады ауылға? Ол ауылда енді сонда қатты үлкен ауыл болмағандықтан жұмыс жылдың аяғына дейін аяқталады. Ал мобильді байланыс орнату облыстық әкімдік пен министрліктің құзыретіндегі жұмыс деді. Оқушылар өтетін өзен өткелі де жуырда шешілмейтінін жеткізді. Көпір салу тым қымбат. Бұл жолдарға тек тас сеуіп, тегістеу жұмыстары жүргізіледі. Оңғар Алпысбайұлы, Сұңқарбек Қайсин, Бауыржан Бірлібаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысы.